Оқу жылы басталғалы Байтұрсынов көшесімен қатынайтын көлік жүргізушілермен жолаушыларды мына жаяу жүргіншілер жолағынан өту әбден әбігерге салып отыр. Кептелістен қажыған жолаушылар жұмысына кешіксе, ал қоғамдық автобусты тізгіндегендер кестеден қалып жүруге мәжбүр. Солардың бірі жүргізуші Асқар Оразов. Қоғамдық көлік тізгіндеген ол қазірдің өзінде 9 минутқа кешігіп келе жатқанын айтады. На жерде бас проблема бізде осына болашақ деген мектеп бар, колледж бар. Соның оқушылары осы 9 бен 8 бен 9-дың арасында осылай өтет міне. Мына жақтан өтеді, мына жақтан да өтеді. Ешқандай жаңағы регулировка жоқ. Сондықтан ләж болса осы жерге ГАИ-ді қойса, осы топтап барып өтсе, мына паласаны жіберсе, ондай пропуск болмайтын еді. Бұл маңда балалары балабақшаға баратын ата-аналар жаяу жүргіншілер жолағынан жанымызды шүберекке түйіп өтеміз дейді. Ал екі бірдей баласы балабақшаға баратын қала тұрғыны Шолпан Шардарбекова көлікті жолда қалдырып, бақшаға дейін біраз жаяу жүруге тура келеді деп отыр. Өйткені мектепке дейінгі ұйымға көлікпен жету үшін кептелісте ұзақ тұру қажет. Алдына кіре алмаймыз, машинамен шетте тоқтап, осылай жаяу барамыз ғой күнде. Қала тұрғыны Раушан Сәулімбековті дәл осы жаяу жүргіншілер жолағына келгенде кептелістің көкесі болады деп ашынды. Соның салдарынан үйден қанша ерте шықсақ та жұмысқа кешігіп жүрген күндеріміз жетерлік дейді ол. Сәлеметсіз бе? Жаңғана жердегі жаяу жүргіншілер жолы бар ғой, сол жерде біраз кептеліс болып қалды. Иә. Үнемі осындай автобустармен жүресе Байтұрсын көшесі. Иә, мен күнделікті жұмысқа осы 104-ші автобуспен келемін. Бірақ мына жерде пешеходта біз басқа жаққа да өтеміз ғой. Өмірім мына кептеліс болып тұрады. Менің ойымша сол жерге бір осы жерлерге светофор ма қойылса деп ойлаймын. Мына жаққа ма, мына жаққа ма? Себебі мына диагностикаға баратыннан мынау неге ладушкиға кереметке. Қаладағы 27-ші, 104-ші, 126, 35-ші бағыттардағы автобустар Байтұрсынов көшесіндегі осы бөлікте тұралап кестеден кешігетінінен көлік компаниясының басшылығы да хабардар. Айтуынша, кептелісті болдырмаудың бір жолы республика даңғылындағыдай жол ортасына темір қоршау орнату. Бұл мәселені осы қала басшылығынан мынау ішкі істер департаментінен және сұраймыз. 100 метр шықпайды, светофор бар, бағдаршам бар. Сол жерде жаяу жүргіншілер жолағы бар арнайы. Одан кейін екінші жағында бір 200 метрдің сәл аса надземкі өткел. Өткел бар, жаяу жүргіншілер өткелі бар. Сол мына жолдың екі бетін ограждениесін қоршап, сол жерлерден арнайы жерлерден өткізетін етіп жасаса деген ұсынысымыз бар. Әзірге жаяу жүргіншілер жолағынан туындап отырған бұл кептеліс мәселесінің қашан шешілетіні белгісіз. Қалалық жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқармасындағылар түйткілдің түйінін шешуді қарастырып жатырмыз деуден әріге бара алмады. Шешімін тапқан соң өзіміз бір хабарын айтамыз деп қысқа ғана қайырды. Айта кетейік, ғалымдардың зерттеуінше кептелісте көп тұру адам денсаулығына зиян. Өкпе ауруларының туындауына әкеп соғуы мүмкін. Демікпесі барлар үшін кептелісте тұру тіптен қауіпті екен. Сонымен қатар, жолда ұзақ тұрып қалу, ашушаңдық, көңіл-күйдің бұзылуы тіпті күйзеліске әкеп соғуы мүмкін. Шынар Оразов, Давран Әбдиев, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.